отандық білім беру саласында кілтипан көп мәселен қолында дипломы бар филологтар мен стоматологтардың тең жартысы мамандығы бойынша жібі түзу жұмыс таппай жүр ұлттық кәсіпкерлер палатасы жүргізген талдау қортындасы міне осындай біздің тілшілер елордадағы университеттердің біріне барып мәселенің мән жайына үңіліп қайтты отандық білім беру саласына қатысты бірқатар сынды жалқау адам ғана айтпайтын шығар статистика бойынша университет тәмамдаған әр төртінші түлек екі қолға бір күрек таппай келеді жергілікті жоғары оқу орындарында қолданылатын білім беру бағдарламаларының жетпістен астам проценті жұмыс берушілердің талабына сай келмей жатады мәселен осындай олқылықтарға байланысты он университеттің жұмысы бүгінде тоқтатылды серік еслямов отыз жылдан астам уақыт бойы бағдарламашыларды дайындап келеді қазақстандық білім беру жүйесіндегі ақауларға бей жай қарай алмайды мне кажется много причин менің ойымша себеп көп дай маман қолына диплом алғанымен шаруа бітпейді жалақысы көңілінен шығатын жұмыс таппайды оқытушылыққа ғылымға білім беру саласына бармайды мамандар тапшылығы осыдан пайда болады деп ойлаймын ал студенттердің айтуынша оқытушы мансабы көпшілікті қызықтырмайды қазіргі таңда жоғары табысқа кенелу үшін инвестиция мен стартаптардан бастаған жөн дейді олар моя мечта как бы стать судьей министерство финансов и мфца қаржы министрлігі мен қаржы орталығында және инвестиция саласында қызмет еткім келет. студенттердің осындай пікіріне де түсіністікпен қарауға болатын шығар бәлкім кім білсін отандық экономикаға қомақты инвестиция құятын немесе шет мемлекеттерден тартатын нағыз білікті мамандар шығар информационныя система и вычислительная техника сейчас ақпараттық жүйелер мен есептеу техникасы қазір үлкен сұранысқа ие мамандық түрлері қазіргі таңда тағылымдамалардан өтіп біліктілігімді арттырғым келеді университеттер тарапынан ұсыныстар бар немесе онлайн арқылы табуға болады осылайша білім беру қалай анықтауға болады көрсеткіштері қандай қызығы сол жоғары оқу орнынан кейін жұмысқа тұру негізгі көрсеткішке жатпайды востребованность это в первую очередь бірінші кезекте сұраныстың болуы сұраныс тек белгілі бір бағытта емес жан жақты сипатқа ие көрсеткіш мәселен кәсіби маман өз бизнесін ашып жұмысқа тұрудан бұрын бәлкім жұмысқа қабылдаушы тарапқа айнала алады мысалы біздің университет қабырғасында бизнес инкубатор бар жастар өз стартаптарын сонда жүзеге асырып жетілдіреді кәсібін дөңгелетіп алған алғашқы жеке кәсіпкерлер де бар ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесе жоғарғы оқу орындарында жүргізілген талдау нәтижелері бойынша қолында дипломы бар филолог пен стоматолог мамандардың жартысынан астамы көңілінен шығар жұмыс таппай келеді олардың қатарында түлектердің қырық проценті жалпы медицина факультетін бітіргендер жаңа оқу жылында аталған мамандық түріне екі мыңнан астам грант бөлінді мемлекет әр студентке шамамен бір миллион теңгеден жұмсайды мейірлан алтынбек камила тастанбекова наурыз базаров хабар жиырма